Бүгін депутаттар шетел валютасында ипотека алғандардың қамын күйттейтін заң жобасын бекітті. Құжат доллар шарықтағандықтан ай сайынғы төлемі артқан азаматтарға қолышын созуға арналған. Оған кімдер ілігеді? Мәжілістегі қандай заң жобаларын бекітті? Тілшіміз айтсын. Мәжілістің күн тәртібі әдеттегідей маңызды заң жобаларына толы. Депутаттар алдымен ерекше қорғалатын табиғи жерлерге қатысты заң жобасын мақұлдады. Құжаттың жаңалығы сол, пайдаланылмай жатқан жерді мемлекетке қайтару ісі жеделдейді, жеңілдейді. Әрі Іле Алатау, Бурабай ұлттық паркі мен Көкжайлау ерекше қорғалатын аумақтың құрамына қайта енгізіледі. Көкжайлауға қатысты айтсақ, тау шаңғы кешенін салу үшін жер берілген еді. Алайда мемлекет басшысы бұл жобадан бас тарту туралы шешім шығарғанын білесіздер. Қазір қала әкімдігі бұл жерді қайтарып беруге дайын. Осыған байланысты аталған заң жобасы жерді жеңілдетілген тәртіпте қайтаруды қарастырады. Артық шығын болмайды. Шалғай ауылдарды интернетпен қамтуға қатысты заң жобасы да бірінші оқылымда қабылданды. Маңызды құжатқа сай, 2 жыл ішінде 2000 ауылға жоғары жылдамдықты интернет жеткізілуі тиіс. Сөйтіп Қазақстан аумағын ғаламтормен қамту көрсеткіші 97%-ке жетпек. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев ұлттық қоғамдық кеңес отырысында білім және денсаулық салаларын заманға сай реформалау туралы айтқан болатын. Осы жолда әрине цифрлық және электрондық қызметтердің қажеттілігі өте маңызды. Сол үшін осы заң жобасында енгізілген өзгерістер ауыл тұрғындарын сапалы және қол жетімді интернетпен қамтамасыз етуге жаңа серпін беретіні сөзсіз. Аудиторлардың қызметін жетілдіруге қатысты заң жобасы да қызу талқыға түсті. Қазір бұл қызмет ақсап тұр тіпті. Аудиторлық тексерудің әділ жүруіне қатысты халықаралық рейтингте еліміз 50 орынға төмендеген. Көрсеткішті арттыру үшін мемлекеттік аудиторлардан гөрі тәуелсіз тексерушілерді көбейту керек дейді мәжілістегілер. Ал егер біз басқа кәсіби аудиторлық мекеменің аудиторларын осы комитетке кіргізетін болсақ, олар қарға қарғаның көзін шұқымайды деген қазақта сөз бар ғой. Сол сияқты бір-бірінің жұмысына әділ баға берілмейді. Сондықтан да бұл іс жерде жұмыс істемейтін тәуелсіз эксперт болғаны жөн деп санадық. Депутаттар 2016 жылға дейін шетел валютасында ипотека алғандардың қамын күйттейтін заң жобасын да бекітті. Теңге девальвацияға ұшырап, доллар шарықтағанда халыққа ауыртпалық түскен. Осындай 13 мың адамның қазір 7 мыңының ғана несиесі қайта конвертацияланып, жаңа курспен бекітілген. Қалғандарына қолышын созуға банктер асығар емес. Енді жаңа құжат бұл істі бір жақты қылуы тиіс. Предлагается поправки законодательства. Заң жобасына енгізілген толықтыруларға сай банктер 2016 жылдың 1 қаңтарына дейін шетел валютасымен ипотека алғандардың несиесін өздері автоматты түрде конвертациялау керек. Ал қазір қолданыстағы заң бойынша ол үшін ипотека алған адамның өзі бар өтініш жазуы тиіс. Шаруаны қиындататын мұндай қағазбастылықтың қажеті жоқ деп есептейміз. Осы заң жобасында фрилансерлер үшін міндетті зейнетақы жарнасын 2 есеге азайту көзделген. Айта кетерлігі, мақұлданған заң жобаларының басым бөлігіне депутаттардың өздері бастамашы болған. Көбі бірінші оқылымда бекітілгендіктен құжаттарға тағы толықтырулар мен түзетулер енгізілуі мүмкін.